Қазақстанның арома бағалаушылары, мен сіздердің көздеріңізді, көз жанарларыңызды жылтылдап тұрған көздеріңізді көруге қуаныштымын. Ал енді бірінші танысайық. Менің атым Мария. Мен шынменде осы Грасада оқығанмын. Және мен осы барлық осы оқиға дейін осы бір жыл бойы осы парфюмерия астанасы Грас қаласында білім алғанмын. Біз осы әлемге танылған беделді осы парфюмер мамандардан білім алғанмын. Мен осы кәсіби түрде, яғни өндірісте парфюмерияның көрген адаммын. Сонымен қатар мен арома психолог болып табыламын. Және осы ғалым осы хош иістердің адамның психикасы мен эмоцияларына әсер етуін зерттейді. Сондықтан, яғни біздің осы бірегей парфюмерлік курстар сіздерге деген осы білімдеріңізді тереңдете түсіп, және сізді кәсіби арома стилист жасайды. Сонымен қатар мен осы 10 жыл мен осы мамандықта жұмыс істеймін, және осы тәжірибелі, яғни біз сіздер алатын ақпарат бұл барынша кәсіби деңгейден беріледі, және біз тәжірибеде қолданамыз. Сондықтан бастайық жұмысымызды. Әрине, бұл жерде осы жылдың көктемінде керемет оқиға болды. Яғни біз осы Siberian Wellness-тың өніміне және тағы да Сил компаниясының өнімдері қосылды. Бұл осы анық және осы бір хош иіс образдар, яғни олар сіздердің жүректеріңізді жаулай алады. Және біз бүгінгі таңда Сил компаниясынан 5 образдар қараймыз. Яғни олардың барлығы үздік әйелдер мен харизмаға толы еркектер. Яғни бұл осы бізде тек еркектерге арналған хош иіс шығуда. Siberian Wellness бұл көбінесе унисекс хош иістер, яғни біздің еркектер осы парфюмерлік образда тек ер адамдарға арналған парфюмерлік мүмкіндіктер бар. Яғни бұл осы бестселлер хош иістер айтардың алдында біздің өмірімізде парфюмерия не үшін қажет, соны ойластырайық. Неге соншалықты маңызды осы парфюмерия? Яғни мен бүгін көптеген адамдар саналы түрде осы хош иіс таңдауға жауапкершілікпен қарайды. Яғни олар бірінші кезекте өздеріне осы хош иістің ұнағанын, ұнамағанын көреді. Және көпшіліктің бірі, яғни бұл тек қана жақсы әсер ғана емес, сонымен қатар бұл сіз туралы және сізге арналған әңгіме. Яғни осыны біз тереңдетіп айтайық. Яғни парфюм немесе иіс дегеніміз ол 5-7 минуттың ішінде мүлдем басқа жағдайға бекиге түсіруге мүмкін. Мысалы, осы хош иіс сізді қуантуға, эйфория беруге, ләззат алу, сонымен қатар хош иіс сіздердің жұмыс қабілетіңізді арттыруға мүмкіндік береді. Сонымен қатар осы стрессті төмендетуге мүмкіндік береді. Сонымен қатар ароматты осы хош иіс бір шытырман оқиғаларға апарып, яғни сіз және басқа адам арасында шекараны да көрсете. Хош иіс дегеніміз бұл үлкен сондай тіл, оны оқи алсаңыз сіздер адам какой это человек перед вами. Ертең бараластар, яғни бұл сіздердің адам сіздерге өзі туралы не айтады. Яғни бұл осы хош иістің маңызды функцияларының бірі. Бұл осы біздің есімізде сақтау керек. Яғни бұл осы Пьер Карден айтпақшы. Осылай дәл шын мәнінде хош иісті де осындай уақыт машинасы деп айтуға да болады шын мәнінде. Яғни осындай сіздер мысалы осы эмоцияларды көре отырып. Давайте разберем это на примере. Мысалы, оның барлығын бір мысалда қарастырайық. Мысалы, қараңыздар, сіздің анаңыз ұзақ уақыт бойы бір хош иісті пайдаланса. Яғни сіздер осы бір хош иісті көресіздер. Яғни сол дәл бір әйелді кездестіресіздер, сондықтан осы дәл анаңызға қатысты бір жақындық және осы жан жылуын түсіну сезімі, сонымен осы адаммен қарым-қатынас жасау және осы мүмкін жанына келіп құшақтағысы келген осындай бір, яғни бұл осы эмоционалды
және бұл сонымен қатар будет вызывать вас бұл сіздерден осы вновь. А также еще один пример. Например, және мысалы әйел адам жігітпен кездесіп және осы ер адам өзінің парфюмерлік гардеробта бір мысалы хош иісті пайдаланады. Содан кейін жаңағылар айырылысып кетеді және мысалы бірнеше жылдан кейін әйел осы бір кеңістікте сол дәл осы адамның иісін, хош иісін сезінеді. Яғни ол ұзақ мерзім бойында пайдаланған. Яғни бұл осы сезімдер қайтадан оянып кетуі мүмкін. Мысалы бұл сол кездегі қарым-қатынастар туралы және сонымен қатар сол кезінде сезінген сол қарым-қатынастағы сезімдер оянып кетуі мүмкін. Яғни осы хош иістің осы эмоционалдық зәкір ретінде тәжірибесі бар. Мысалы бұл осы функцияны мен өз өміріңізде сегодня у вас важное событие. яғни бұл осы көп сіздердің Вы выходите на сцену, вам аплодируют. яғни осы сезім бұның барлығы сіздер жеңіс, табыстық режимі және сіздер бір белгілі нәтиже алдыңыздар. Бұл өзімізге деген сенімділік және сонымен қатар яғни сіздердің жұмысымыздың нәтижесі дұрыс бағаланған. Если это Егер осы например, заикарить определенным ароматом, яғни бірінші кезекте біздің осы говорят, подходит аромат. және менің ойымша премиум коллекциясы келсе, егер сізге өзіңізге құйса, мысалы Он у вас свяжется с состоянием успеха, состоянием яғни сіздер бұл жасарып кетіп және сіздің жақсы екенін жағдайыңыз түсініп және сіздің өзіңіздің мақсатқа жеткендеріңіз ваши мечты сбываются. және осы таңда әр адамның өмірінде осындай сәттер болады. Кейде мысалы сіздер бір күдіктенетін, өз-өзіңе ұнамайтын, яғни бір эмоционалдық қолымнан келмейді деген осындай хош иістер болып, яғни сіздерде сіздің осы тығылып тұрған осы хош иісті алып, оны бір-екі рет өске көтеріп және сіздің сондайлар жасау керек. Және осындай сіздерде осы парфюмерлік лайфхакты қолданыңыздар. Яғни өзінің эмоционалдық жағдайымызды құраңыздар. Яғни және рахмет. Ну и третья Яғни функция. үшінші функция өте маңызды. Аромат деген бұл социумдағы сіз туралы әңгіме айту. Вы транслируете Яғни сіздерден өзіме через язык аромата. осы хош иіс. Например, представим ситуацию, что девушка Яғни мысалы бала осы осы бірінші кезекте осы сөйлесіп келді. Мысалы секс мысалы өніммен келсе, яғни осы хош иіс әдемі, нақты қарым-қатынас береді. Сонымен қатар бұл осы хош иіс өзіне деген сенімділік және нәтижеге деген ұстамдылықты береді. Яғни бұл жерде увидит те самые качества, жұмыс беруші дәл осы сипаттарды көреді. Яғни бұл тек мансапқа бағытталған адамды байқайды. девушка пришла в аромате. Және біз осы келді ароматта динамика болып тұр. Симпатию и направленность біз именно бірінші кезекте такого, знаете, осындай түрде гендерлік ойындар в этом аромате яғни бұл хош иісте әрине де мысалы жігіт сөйлесіп тұрса, ол мысалы қызға ұнап қалса, және бұны бұл персонаның бір маңызды адам деп есептемейді. Яғни біз оны бір өз алдына елестетіп, сондықтан яғни осындай жай ғана қарапайым түрде осы бір белгілі хош иісті әр ситуацияға пайдалануын көреміз. Мысалы қараңыздар, өздеріңізде бірінші кезекте ол хош иісті сіз қайда киіп барасыз және осы жәл қазір кезде өзіңіз туралы айтқыңыз келе ме, соны көріңіздер. Сондықтан ең маңыздысы, яғни хош иіс дегеніміз, яғни сізді қоршаған адамдар оқитын, тыңдайтын ақпарат біздің санамызға түсініп, яғни бұны адам өзі түсінбесе де, мысалы мүлдем басқа себептер бойынша, мысалы сізге сіздің хош иісіңізге сәйкес қарым-қатынас жасау мүмкін. Сондықтан
сондықтан осы хош иіс арқылы берген ақпаратқа да абай болу керек. Әрине бұл хош иіс біз бірінші кезде трансляция жасайтын емес, сондықтан осыны естеріңіздер, яғни осы зерттеулер көрсеткендей, осы хош иіс арқылы 20-дан ақпараттың 20% осы адам тұлғасы туралы көреді. Сондықтан барынша максималды түрде өз мақсаттарыңызға жету үшін, тиімді болу үшін осы әдісті де пайдалануымыз керек. Яғни тағы да біз бір айтатынымыз, өзіміз қаншалықты маңызды екені саналы түрде осы парфюмерлік гардеробқа қаншалықты маңызды екенін көрдіңіз, және осы қараңыздар, аты аңызға аталған, айналған сиел, мына біз сиел хош иістеріне қараймыз. Қараңыз, 15 керемет хош иіс, және бұлардың бірінші кезекте бұл сіздердің сатылымдарыңызды көбейту және дегустация өткізу, сонымен қатар осы көбірек ассортиментті пайдалану үшін, яғни бұл осы саналы түрде қалыптасқан парфюмерлік гардеробты алу және осы сиел ароматтарынан табыс көзі, және бұл хош иістердің несі ерекше, яғни бұл осы хош иістер бұл белгілі образдар, яғни бұл бейнелер. Әр хош иісті иіскеген кезде көз алдыңызға бір бейне келеді, яғни біз осы 5 хош иісті біз қараймыз, және сіздер олар қалай образ, қандай бейне көрсетеді, соны біз талқылаймыз. Және бұл осы хош иістің ерекше түрде ресейлік парфюмердің Жанна Гладкованың қатысуы бар, яғни бұл жердегі сиел хош иістерінің өте көп марапаттары бар екен ескеріміз, және осы ресейлік ароматты хош иістерінің топ 10-ығына кіреді. Ресейдің парфюмерлік клубының қарасында, және осының Ресейдің жыл сайынғы Жанна Гладкованың, және бұл жыл сайын өткізілетін біздің байқау, және осы бірінші кезекте хош иістер қойылады, және осы әрқайсысы осы марапатталады, және осындай әрқайсыңыз өздеріңізге қажеттісін алады, яғни өздерінің өзі ұнататын алады, және өздеріңіз, және бұл хош иістер шын мәнінде, және бұл 2 санатқа бөлінген, және бірінші бір санатымыз, әрине бұл бестселлерлер, яғни бұл осы олардың философиясы, біріншісі осы белгілі хош иістер, бестселлердің хош иістердің бір осы мотивтар бойынша қойылған, және осы хош иістер көптеген адамдардың жүректерін жаулады. Сондықтан оларды сіздер жақсы, Siberian Wellness'та да сіздер олар жақсы ұсына аласыздар. Және екінші санатымыз, және осы бірегей авторлық хош иістер, мысалы олардың арасында мен ерекше атап айтқым келетін Дюман Дюфейл, бұл яғни бұл хош иіс әсіресе осы жақын арада ғана осы бір сыйақыны алды, марапат алды. Осы марапатты айтқым келіп отыр. Яғни осы қазан айында осы Мәскеуде парфюмерлік апталық өткен, ВАСТ, онда бұл осы жыл сайын өтетін біздің осы жиынымыз, осы жиында үздік осы Ресейде соңғы жылы құрылған хош иістердің арасынан ең үздігін таңдалады. Және бұл таңғаларлық және дүние, және осы жерде Ресей парфюмерлік клубының 20 жылдығы болғандықтан, және осы нәтижелерде мерейтойлы ретінде, яғни осы жылы осы үздік 100 хош иіс деген нәтиже берді. Сондықтан, яғни мен осы марапатпен мақтанып айтқаным, Дюмон Дюсель хош иісі, онда біздің Гладкова және қатысқан, яғни бұл осы сыйақыға ие болды, және бұл жерде қошеметтеріңізді аямасаңыздар болады. Әрине бұл осы хош иіс және көптеген марапаттарды алды, және біз ол туралы тағы да толығырақ сөйлесетін боламыз, және сиелге өте отырып, және бұл осы әйелдерге арналған хош иісті, яғни мен осы маған айтын сиел топтамасы арасында менің сүйікті хош иісім Нуаш номер 15 деп аталады. Яғни
хош иістің негізі бұл осында ерекше аккорд, фраза, гелотроптан құрылады. Яғни бұл осы оны әрқашанда қайта иісін, хош иісін сезінгіміз келеді. Өйткені фраза мен гелотроп, білесіздер ма, бұл осындай ерекше магия береді және осыны қайта-қайта иіс кигіміз келіп тұрады. Яғни бұл жердегі, яғни бұл философия хош иістері, яғни бұл осы лакост бағытымен жасалған, яғни бұл шын мәнінде осыны тұтынатын бір құпиялық және бұл осы ерекше тартымдылық хош иісін беріп отырады. Сонымен қатар осы орта және осы чили қосылған, өйткені және кез келген тамақта осы бұрыш бір ерекшелік береді. Яғни бұл бір ерекшелік, бір осы әйел адамның көзі жылдырап кетеді. Яғни осыған ер адамдар және бұл осы хош иістің негізінде сандал мен мускустың, кедрдің осы ағаш типті негіз. Яғни бұл жерде айтып өткізетініміз және осы теңгерімі жақсы, осындай жұмсақтық, нәзіктіктің және осы пудра тәрізділігі және бір мерзімде бұл осындай ағашты базаға өтеді. Яғни осы баланс және әртүрлі дәмдердің ерекшелігі бірегей жасайды, әмбебап жасайды. Сонымен қатар бұл осы іскерлік, кеңістікке және осы романтикалық кездесуге де пайдалануға болады. Яғни біз екінші хош иіске өтеміз. Бұл осы философия. Яғни бұл осы өте әдемі Делина. Бұл парфюм де Марли, бұл нишалық және бұл осы таңда бұл әлемде сұранысқа ие, өйткені бұл осы абсолюттік, осы нәзіктік және осы эпизод 21 деп аталады. Егер сіздің бірінші кезекте айқын ноталары, яғни личи, ревня және малинияның, рауғаштың, яғни бұл жерде соншалықты бір дәмді хош иіс береді. Бұл бірінші кезекте бір қуаныш береді және бұл осы жемістердің дәмі, бұл раушан гүлдің, пион мен ландыштың дәмін береді. Соңғы композицияның осы мускустық бір ерекше береді және бұл осы өзінің сипаты бойынша нуаш 15-ке қарама-қарсы. Яғни осы хош иісті пайдаланатын әйелге өзіміздің бір осы бір бөлмеге кіргенде оған осы ер адамдар қатты әсер етеді. Оған қолын қамқорлық жасап, ол әйелдің есігін ашып, осы әйелге гүл ұсынып, гүл шоқтарын ұсынғысы келеді. Өйткені неге осы жеңілдік және осындай сымбаттылық және осындай адамның жанында барлық мәселелері кетеді, бір өмірдің қиындықтары ұмытылады, армандап. Яғни бұл осы ерекше және осы позитивті эмоцияларға шабыттануға шақыратын және осы таңда бір шығармашылық энергия келеді. Сондықтан осы хош иіс әсіресе мамандығы көбінесе шығармашылық шабытта, сұлулық, нәзіктік және сонымен қатар тағы да осы сипаттарын өзінде өсіргісі, дамытқысы келетін адамдарға келеді. Сондықтан өте әдемі композиция. Бұл сіздерді бейтарап қалдырмайды. Яғни сіздерге осындай бір балалық, шабыттылық жағдай береді. Бұл жағдай әрлік әйелге қажет. Және біздің келесі үшінші, яғни бұл осы Димон Дюссель хош иісі. Яғни бұл осы авторлық легендарный парфюмер Жан Шарнюельдің және бұл осы Ланком, Живанжи және осы тағы да басқа брендтермен ынтымақтастықта жұмыс жасайды. Яғни бұл осы мен айтқан бұл хош иіс бірнеше марапат алған, марапатқа ие болған. Бірінші 2005 жыл алған марапаты. Бұл осы жыл шабыты деп айтқан және осы 2005 жылғы жыл хош иісі ретінде, яғни бұл осы хош иісті бұл осы
2005 жылы осы парфюмерлік Оскарға ие болған болатын. А также Және сонымен қатар, және мен өзім айтып айтқандай, 22 жылда ол осы және үздік созданных за последние 30 соңғы жылдары жасалған 100 хош иістің арасына кірді. И чем же хорош этот Және аромат? бұл хош иістің ерекшелігі неде, яғни бұл жерде ерекше үйлесім 2005 жылы пайда болған кезде бұл осы көптеген Предпочитают фруктово-цветочный бұл осы жеміс жидекті гүлдердің иісті ұнататын қыздардың жүрегін жаулап алды. Осы лимон, апельсин ағаштарының иісі сонымен қарай ары қарай осындай илан-киланттың, лилияның және бірінші кезекте ол амбра мен мускуспен хош иістелген, яғни бұл осы хош иіс бұл романтикалық қарым-қатынастарға шақыру ретінде қабылдауға болады. Яғни бұл осы бір ерекше шабыттандыратын, әйел адамда бір ерекше шабыт оятатын хош иіс, яғни бұл хош иісті бұл іскерлік бағытта, іскерлік жұмысқа себудің қажеті жоқ. Яғни мысалы сіз бір кездесуге немесе бір ереке жиынға барған кезде немесе бір осы кешкі уақытта пайдалануға болады. Мысалы сүйікті адаммен кездесуге барған кезде пайдалануға болады. Ал енді біз жігіт ерлерге арналған хош иістерге өтеміз. Яғни осындай Сиел компаниясының осы ассортиментінің арасында жігіттердің осы хош иіс және бұл абсолют эго, бұл осы хош иістелген су және бұл осы шипр бағыты сияқты келеді. Яғни өздеріңіз шипр дегенде көп естеріңізде барлығыңыздың кеңес одағында осы болған шипр одеколон естеріңізге түсетін шығар. Яғни осы бұл дұрыс емес ассоциация. Мен сіздерге бір қызық оқиға айтқым келіп отыр. Шипр деген сөз қайдан пайда болды, бұл бағыт қайдан болды? Осы кеңес одағында бұл осы бағытты дұрыс түсінген жоқ. Сондықтан және бұл осы 1917 жылы пайда болды. Бұл Франсуа Катидің арқасында, яғни бұл осындай және осы шипр деп аталған. Шипр деген француз тілінен аударғанда Кипр деген сөзді білдіреді. Яғни бұл хош иіс бірінші кезекте осы орман табиғатына, Кипрдің орман табиғатына арналған болатын. Және осы хош иіс шыққан кезде осы бұрынғы уақытта парфюмер нарығында болған 20 ғасырдың нарығынан бұл ерекше мүлдем хош иіс болды. Бұл хош иіс осы бай адамдардың, байқуатты адамдарының талғамына үйлесті. Сондықтан бұл осы шипрдің үйлесімінің ерекшелігі неде? Осы бастамасы осы балғын ноталардан басталады. Олардың осындай бір қуаныш, бір сондай ерекшелік, бір армансыздықты береді. Яғни бар болған 10 минутадан кейін осы бір жарылыс ретінде осы айқын ноталар пайда болады. Яғни бұл әдеттегідей бұл осы ағаш, пачули және осы айқын ноталар пайда болады. Осы шипр базасы иісімізге келеді. Сондықтан бұл осы бір иістің екінші иіске ауысып кету, яғни түбегейлі өзінің бір 10-15 минуттың ішінде өзгеру. Сондықтан бұл осының барлығы осы француз вельможаларының көңілінен шыққан болатын. Осы хош иістің арқасында үлкен бағыт пайда болды. Яғни бізде абсолют эго дегеніміз бұл осы классикалық шипр. Ол бірінші кезекте өте мықты, рухы мықты ер адамдарға ішкі рухы мықты, талғамы жоқ, яғни олардың осыны сыртқы келбеті және осы бірінші кезекте олар өздерінің ерекшелігін істермен дәлелдейтін, яғни бұл өздеріне сенімді еркектер. Және олардың бірінші кезекте осы барлық кедергілерге төтеп беретін, және білесіздер ма, яғни осындай нағыз ішкі рухы бар жігіттер. Және бұл осы жақсы ер адамдар хош иісі бұл осы көбіне ұнайды, өйткені біздің көпшілік еркектер дәл осындай. Яғни сонымен қатар екінші біздің хош иісті айтқым келіп отыр. Жаңа осы абсолют эго, бұл осы оған
қарама қайшы келетін және осы бір ерекше және ол бірінші кезекте ол осы заманауи замандағы еркектерге жақынырақ, яғни олар көбінесе сымбаттылықты, эстетиканы бағалайтын және трендтерді қадағалап отыратын және осы таңғы ас және осы шараптардың дәмін білетін, сонымен қатар адамдар олар бірінші кезекте пайдаланатын және сондықтан бұл ер адамдарға бұларға ең маңыздысы олардың қарым-қатынас жасау, қарым-қатынас яғни дұрыс іскерлік бағыттарды және осы түрлі адамдармен осы келіссөздерге келу және коммуникатор, интеллектуал еркектер болады. Сондықтан біз осындай осы хош иісте біз осы басында бір балғын иістерді келеміз және сондықтан хош иістің өзегінде жасмин және раушан гүл ағашы және бұл осы ағаш тәтті базаға ауысады. Яғни бұл жерде иістер осы ветивер, пачули, мускустың иістері де бар. Яғни бұл осы көп қабатты, қызықты, хош иіс және бұл осы тәтті гүл иістері бар және бұл осы жұмсағырақ, зияткерлік, гурмандық иіс, хош иіс, яғни бұл осындай бір ерекше еркектерге келеді және осы барлық сиелдің барлық коллекциясының дәмін көріңіздер, иісін көріңіздер, өйткені бұл коллекция ерекше керемет. Яғни мен және бұл білсеңіздер осы Siberian Wellness топтамасы кеңейе түсті, сондықтан яғни бір ғана хош иісті таңдау мүмкін емес, сондықтан барында иісін көргісі келеді және біз осы таңда бір түсінік пайда болады, яғни осындай парфюмерлік гардероб деген термин пайда болады. Яғни бұл осы әрине хош иістердің жеке линейкасы. Біз әркім өзі ішкі рухы, өмір стилі, мінез құлқына қарайды және бұл осы яғни бұл осы хош иістердің жеке коллекциясы. Мысалы қараңыздар, мына 3 сиел, 3 хош иісінде, яғни бұл осы базалық әйелдер гардеробын қалыптастырайық. Қараңыздар, мысалы Нуаш 15 хош иісі, бұл осы іскерлік хош иісі, яғни бұл сіздердің осы әйелдік энергияңызды көрсетеді және сонымен қатар осы ағаш ноталардың арқасында сенімділік береді. Екіншісі эпизод 21, бұл сізге осы барлық артық жауапкершілікті алып тастап, осы бірінші кезекте жаңағы ешбір жаңа көйлек қажет еткен, яғни осы романтикалық қыздың образына келесіздер және үшінші аромат, үшінші хош иіс және бұл демеудесел, бұл айқын, тартымды және ерекше сезімтал әйел болуға ұмтылдыруға, яғни сіздердің яғни біреуге мысалы бір көзге түсу үшін, біреудің тартымдылығын өзіңізге көңіл аудару үшін, сол үшін қажет. Сондықтан өзара қандай бізге сұрақ келеді, осы үйлесімді гармоник гардероб пайдалану, яғни өзіңіздің жағдайға байланысты, қайда барасыздар және сіз қандай әлеуметтік жаңа салада жұмыс жасайсыздар және сіздердің мақсаттарыңыз қандай болса және сіздің өзіңізге қандай жағдайыңызды атап өткіңіз келеді және осы адамдарға өзіңіз туралы не айтқыңыз келеді, соған байланысты біз осы хош иістердің, біз Siberian Wellness-тың барлығында саналы қарау тәсілі маған ұнайды. Яғни мен бұл жерде осы хош иіс таңдауға саналы түрде барсаңыздар, яғни сіздер дұрыс түсініңіздер, өзіңіз туралы осы хош иіс не айтқысы келеді.